Қостанайда 20-шы рет алтын микрофон халықаралық байқауы өтіп жатыр. Жас әншілердің дәстүрлі додасына Армения, Болгария, Беларусь, Украина, Өзбекстан, Қырғызстаннан 82 үміткер келді. Күміс көмейлер байқауы 7 жастан бастап 23 жасқа дейінгі әншілер арасында ұйымдастырылған. Қатысушылар ескі әуендермен қатар заманауи хиттерді жанды дауыспен орындау шарт. Әндері қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде шырқалады. Жүзден жүйрік шыққандарға жыл бойы өтетін кез келген халықаралық байқаудың жолдамасы бұйырады. Конкурс облыстық жастар сарайында 3 күнге созылады. Жұма күні жеңімпаздар мен лауреаттар анықталып, соңы гала-концертпен түйінделеді. Өте мықты ойластырылып, ұйымдастырылған конкурс негізі. Бұл тек қана облыстық емес, облыстықтан республикаға шығып, енді қазір әлемдік деңгейге шығып жатыр. Жыл сайын кәдімгідей деңгейі, кәсіби деңгейі көтеріліп, жастарымыз өсіп өніп жатыр. Оған себеп кешегі мынау осы конкурсқа шыққан балуан бар, әміре бар.